Мына біздің Өскемен қаласы Шығыс Қазақстан өңірінің орталығы. Оның осы қалада орналасқан Оралхан Бөкей кітапханасының бүкіл Қазақстан Республикасы бойынша көтерілген үлкен бір челленджі кітап оқу бәйгесіне қатысу жөнінде үлкен бір бастама бастады. Осы көтерілген тақырып кітап оқу бұқаралық ақпарат құралдары арқылы сонымен бірге әлеуметтік желі арқылы осы кітап оқу челленджінің бастамасы негізінде қазір енді көпке топырақ шаша алмаймыз. Қазіргі кезде айтып жатыр ғой, жастар кітап оқымайды. Көбіне әлеуметтік желі, смартфоннан, телефоннан қарап отырады деп жатырмыз. Бірақ та бұл сөздің жаны бар сияқты. Қазақ айтады ғой, жел соқпаса шөптің басы қозғалмайды деп. Сол секілді бұл сөздің де жаны бар. Талай жерде көріп жүрмін, өзімнің немерелерім де бар, балаларым да бар. Кітап құмарлығын аса бір ұмтылысын байқамадым. Біздің енді алдыңғы ұрпақ, біздің заманның адамдары осы кітаппен бірге өмір сүрдік, осы кітаппен бірге оқу оқыдық, жоғары білім алдық, қоғамға жұмысқа араластық. Абайдың өзі айтады ғой, кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы деп. Мен мына жастарға бір өзімнің өткен өмірімнен болсын, біздің заманның адамдарының ғұмырынан болсын бір естелікке тоқтала кететін болсақ, негізінде мүмкін ол кезде бізде әлеуметтік желі болмаған шығар, бірақ та бізге біздің ұрпақтың, біздің заманның адамдарының алдыңғы толқынның кітапқа деген құмарлығы өте бір биік деңгейде болды. Мен қазіргі жастарға айтайын дегенім бір ақ ауыз сөз. Мына қысқа-қысқа әңгімелер, қысқа-қысқа мына смартфондағы, телефондағы мәліметтер, былайша айтсақ информация дейді ғой, соларға көп қызыға беріп керек жоқ. Мына мен өзім жазушы ретінде айтқанда кітапты оқыңдар, сөйтіңдер, бүйту керек дегенде үлкен бір насихат жұмысын жүргізіп отыр деп тағы да ойлап қалмаңдар. Мына біздің жазушылар тұрмақ түгілі медицина дәрігерлердің өзі мына кітап оқу жөнінде денсаулыққа қандай пайдасы барын жете түсіндіріп кетіп жатыр. Оның барлығын өздерің мына әлеуметтік желіден көріп жүрген боласыңдар. Мен қысқа ғана айта кетейін, мына кітапты оқығанда адамзат баласы дейді, бес түрлі адам баласының сезім мүшелері жұмыс істейді. Бірінші көру, одан сезіну, мынаны ұстап оқу, саусақтарымен әрбір бетті ауыстырып жылжытқан сайын, әрбір сөзге тоқталып оқыған сайын адамның бес сезім мүшелері бірдей жұмыс істейді екен. Егер де сіз қазір мына бүгінгі заманның талабымен смартфоннан, телефоннан оқысаңыз, телефоннан тез-тез оқыдыңыз, ол адамның сана сезімінің терең бір деңгейіне жетпейді. Және ғана айттым, дәрігерлер кітапты қолына алып оқығанда адамзат баласының бес сезім мүшелері бірдей жұмыс істейді. Көзі, қолымен ұстау, саусақпен жылжыту, ой қабілеті, әрбір кітапты оқып отырғанда не болды, оқиғаның қайда өрбіп бара жатқан барлығы бір жерге тоғысқанда, сонда мына кітаптың негізгі оқиғасы, мазмұны, тақырыбы, кітап не қысы келгенін адамзат оқып отырған адам баласы мына жүрегінің дейміз ғой, не болмаса ой түйсігінің тереңіне сақтап мәңгілікке қалдырады екен. Бүгінгі таңда мен мысалы үшін анандай мынандай кітаптардың барлығын айта беретін емес, бүгінгі таңда мына Оралхан Бөкей кітапханасында өтірік айтпасам 30 мыңнан аса кітаптың қоры бар. Оның өзі мен білсем
биылғы жылғы жаңа келген кітаптардың барлығын қосатын болсақ, одан да асық кетіп жатыр. Соның барлығынан әркім өзінің ойлау мамандығына байланысты, өзінің сезіну қандай кітаптарды ұната, психология ма, социология ма, не болмаса техника ғылым жағы ма, не болмаса тарих жағы ма, математика жағы ма деген секілді, бизнес жағы ма деген бүкіл кітаптар бар, соны смартфондан қарамай, және де мен қайталамай қойын, адамның сезім мүшелері арқылы ой ерегінен өткізіп, бүкіл өзіңіздің ойлау қабілетіңізбен бірдей сезіне білсеңіз, сонда ғана біліміңіздің сана сезіміңіздің деңгейі өзінің шарықтау шегіне жетеді деп ойлаймын. Сонымен бірге айта кетейін деп отырғаным, мына смартфонның кішкене адамзат баласына әсіресе өсіп келе жатқан жастарға зияны, басқа да неше түрлі мәліметтер, неше түрлі былайша жастардың тіліне түсініктіретінді айтайын, информациялар кетеді. Оның ішінде керек жоғы да бар, керегі де бар. Одан ішінде міне қазіргі Еуропаның алға дамыған мемлекеттерінің өзі, мына Жапонияның өзі, бүкіл компьютердің отаны деп айтатын, оның өзі қазір соның жердегі тұратын адамдардың өзі кітапты оқу арқылы. Қазір әлі жеңіл-жеңіл концертті көріп жүретін Европаның жастары қазіргі кәдімгідей опера, балет театрына барып, үлкен спектакльдерге барып соны тыңдап, адамзат баласына қайсы пайдалы өсу, өну, сана деңгейінің биіктеу шарықтау шегіне қалай жету екеніне түсініп, барлығы кітапқа, театрға, ескі бұрынғы, алдыңғы толқын өтіп өткен мәдениетке, өнерге ұмтылысы бүгінгі күнде өз деңгейіне жетті. Енді қысқартып айтатын болсам, бүгінгі таңдағы жастарға өз басым мынандай кітаптарды оқыңдар, осы кітаптарды білсеңдер, өздеріңнің өмірлеріңе де, білімдеріңе де, мамандықтарыңа да пайдасы тиер деп ойлаймын. Және ғана айттым, әркім өз мамандығы бойынша кітаптарын оқып жатар, бірақ та соңғы кезде шығатын кітаптардың ішіндегі ең ерекше бір кітап мынау семсер жүзіндегі серт деген Әділбек Ибраимұлының кітабы. Міне қазір мен сөйлеп сіздерге осы жұмысты, насихат жұмысын, өзімнің кітапқа деген сіздердің білімдеріңізді, сіздердің сана сезімді ояту үшін айтып отырған себебім, бұл жақындап келе жатқан, міне жақын арада болатын біздің Қазақстан тәуелсіздігінің республика күні, соған дәл мә дәл келетін мына семсер үстіндегі серт. Бұл үш томнан тұрады. Үш томнан тұрады дегеннен кейін оқырман қауым шошып кетуі мүмкін, ой 500-600 бет шығар деп. Бірақ та бұл кітаптың мазмұны мен мағынасына зер салып қарасаңыздар, бұл Кенесары Қасымұлының, қазақтың соңғы қаны Кенесары Қасымұлының анау орыс переселендерімен шайқасы, орыс отаршыларының, ақ патшаның шенеуніктерімен шайқасы, ор бекінісі, Ақмола бекінісін қалай талқандағаны, одан кейбір қазақтың сұлтандарының орыстарға деген ниеттері бөлік болып, солар жағына шығып кеткеннен кейін аз ғана ғана орта жүздің адамдарымен ұлы жүз жеріне қалай шегініп, одан қырғыздағы қазақ руларымен, қырғыз мұсылман дініндегі қырғыз халқын, сонымен бірге өзбек халқын мұсылмандарын көтеріп келе жатқан орыс отаршыларына қарсы күресі, олардың қалай ұйымдастырды, қалай болды, олардың ішіндегі орыстарға деген жағымпаз басқа адамдар туралы өте жақсы бейнеленген. Біз мына шығармашылық қауым, жазушылар,
زیال خواب خزه کندگان 550 جلو دان است دیم از برمن تر جلو آت نشلر که خانم جنب خاندیم سودان بیرگ خزه کندگا خزه مملکت نم ورنالاسو خیلیزده پیدا بودن سودان خزه کندگان جکه زب کمینگین کریدینگین جنب جنب تینگه خاسم خان ودان آرگرایگ شغال خان بردن زیریتیم از یه خزه مملکتیم خزه تایپانارن خروب پروتال قباغند خزه کندگان قرخان خزه کندگان یه سوم خانه کلیسای خان من خاله یوگونه اونان گین خان زنده برمن زیری جرمی کنچه جلا ورستار خزه جرند خان زنده بردن جویم آقا سلطان در دلرو باست одан болыстың ояздық орыстардың жақсы бір сол кездегі пайдаланған сөзі бар бөлшекті де билей бер деген қазақ территориясын бөлшектеп осыншама мына қазақ халқының салт дәстүрін сонымен бірге ғұрыптарын олардың қалай өмір сүру дағдыларын барлығына өзгеріс әкелген орыс отаршылдарының ықпалын осы кітап көркем әдеби тілмен сондай жақсы бейнелейді сол кездегі қырғыз халқы болсын өзбектер болсын орыс отаршылдарына бағынып сарқылып кеткен қазақ арасындағы аға сұлтандар болсын барлығының бет бейнелерін қолдан қойғандай көзімнің көргенде бейнелеп береді сол кездегі кенесары ханның мына жер кітапты оқысаңыздар кенесары ханның өлім аузында өзі тұрса да мына мұсылман қауымында негізінде адамзат қауымында адамды өлтірер алдында соңғы тілегін сұрайды қандай соңғы тілек қаншама жау болсын анау шыңғыс ханнан бергісін айтатын болсақ та қаншама жау берсін жанында соңғы тілегін орындамай қойған дұшпан жоқ сонда қырғыздар кенесары ханның басын алғай шапқай тұрғанда соңғы тілегін сұрағанда кенесары ханның адамгершілігі мен мына сана сезімінің биіктігін мына өзінің кітабында мына үшінші томдағы кітапта жақсы бейнеленген сонда кенесарыдан ана өзбектің датқалары қырғыздың датқалары барлығы сұрап қандай соңғы тілегін дегенде қаншама соғыс жүргізіп қырғыздарға да бізден батқан шығар орыстың шенеуніктері мен орыстың отаршыл әскерін қырған шығармын бірақ та дәл бүгінгі таңда мына байзақтаққа мен нысанбай жыршының кінәсі жоқ соңғы тілегім осы екеуін босатыңдар деп семсер жүзіндегі сертін айтып өлімнің аузында тұрса да кенесары ханның адамгершілігі мен әділдігінің өзі осымен ақ көрсетіп осымен ақ әйгілеп айналасын айғақтап кеткен екен сонымен кенесары ханның тілегі соңғы тілегін орындап қырғыздар нысанбай жыршымен байзақтатқаны босатқан екен өлімнен міне осындай қазақ жерінің хандары қазақ жерін билеген қазақ халқын ұйымдастырып бір орталыққа бағындырған мемлекетті ұстаған қазақ хандарының өз еліне деген өз халқына деген сүйіспеншілігі мен өз халқына деген өздерінің ерекше бір тілек ниеті ерекше бір сезімдері осы бір сәттен ақ көруге болады ал енді құрметті оқырман қауым бағана өз сөзімнің басында айтып кеткендей келе жатқан мына республика күні сіздерге жақсы бақыт пен береке әкеле берсін әр құтты болсын елімізде бейбітшілік ынтымақ ағайынға деген жақсы достық пен
жақсылықтың ниеті бір-бірлеріңізге деген ниеттеріңіз түзу әр уақытта аман болыңыздар қазақ елі бай болсын бай қуатты болсын қазақ елі қазақ жұртының ішінен қазақ елін әйгілеп қазақ елін айналасына айғақтайтын ер азаматтар болсын әсіресе жастар мен қыздар мына ылғи өз басым димаш құдайберген әншіні ылғи сөзімнің әр сөйлеген кездесулерімде айтып жүрмін міне димаштай қазақ елін қазақ жұртын европадан анау теңіздің мұхиттың ар жақ америкаға дейін әйгілеп көрсетіп өзі мойындап айналасына таныта білетін жастарды күтемін болашақтың